елімізде тыныштық болды, тәуелсіздік болды. Осы бізге ең ұлы бақытымыз осы деп ойлаймын. Экспо 2017. Yes. Сол Экспо Хорас негізгі. Басқа көріп тұрған жоқпын. Ауруын жасырған өледі дейді қазақ. Жасыратын ештеңе жоқ. Экспо пайдасын әкелді деп жатыр, бірақ бізге келген жоқ қой. Сол баяғы пенсионер күйінде, жұмысшы күйінде. Жұмысы жоқтар жүр. Үйі жоқ, күйі жоқ қазақтар жүріп жатыр енді. Еліміз одан сайын көркейіп жатыр. Астанамыз жарқырап жатыр. Экспомыз өтіп жатыр. Аллаға мың да бір шүкір. Президентіміз аман болсын, еліміз аман болсын. Запомнимся, конечно, девальвацией. Но я думаю, в будущем году тенге обязательно укрепит позиции, так скажем. Ну, тенге 100 за доллар будет нормально. Будем все на это надеяться. Попросим у Деда Мороза. Много было хорошего в этом году. Событий в республике было и в жизни у нас. Поэтому все хорошо. Кроме Экспо, что еще было? Вот и все. Нет, Казахстан, Нангор, көрші мемлекеттердің жаңалықтары қызықтырады. Қырғызстан мысалы. Жээнбековпен может келтіретін шығар. Ортада достық, ынтымақтастық дегендей. Халыққа қиындау тиді. Азық-түлік қымбаттады қазір. Күнде байқай алмай отырмыз. Жете алмай отырмыз оны да құп бұла қарағанда бағаға. Сол жағы қиындау. Пенсиядамын өзім мысалға. Енді келесі жылы 9%-ке көтеріледі деген пайызға. Енді 8 болып қапты. Енді оның артынан баға қуады ғой енді Экспостан. Бәрі жақсы. Білмеймін, мен өзім солай ойлаймын. Ойтып жақсы өмір сүріп жатырмыз деп ойлаймын. Жақсы жағынан қалды ғой. Бәрі нормально.